Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін бәліш дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, ұнап жатса бағалап кетіңіздер. Ең алдымен 30 грамм суды өлшеп аламыз. Көз мөлшерімен алсаңыздар да болады. Бізде жылы су. Сосын 10 грамм ашытқы салып, оның бетін жауып, 15-20 минутқа қалдырып қоямыз. 15-20 минут өткеннен кейін жарты стақан жылы су, дайындаған ашытқымыз, 1 шай қасық тұз және де ұн салып, араластыра отырып, жұмсақ қамыр дайындаймыз. Қамырды осылай өте жұмсақ етіп илейміз. Сосын үстінен 1 ас қасықтай май құйып, тағы да илеп, 1 сағатқа ашуға қойып қоямыз. Сол аралықта бәліштің салмасын дайындаймыз. Бізде кешегі қуырылған картоптың жарты бөлігі қалып қойды, соны майдалап, қазір салмасы ретінде салайын деп отырмын. Осылай барлығын алдын ала бөлшектерге бөліп алып, бәліштерді ортасына салмасын салып, видеодағыдай етіп түйіп шығамыз. Барлығын түйіп болғаннан кейін 5 минутқа бетін жауып қоямыз. Міне бізде 5 минут өтіп шықты. Енді қазір бәліштерді қуыратын боламыз. Ең алдымен майды қыздырып аламыз, сосын екі беті алтын түстес болғанға дейін қуырып аламыз. Біздің бәлішіміз дайын болып қалды. Міне өздеріңіз қазір көресіздер. Өте жұмсақ, өте дәмді болып шықты. Жасап көріңіздер. Ас болсын. Видеоны соңына дейін қарағаныңызға рахмет.